қазіргі қазақ тілінен үйренеріміз көп. Мен өз басым жаңа шығарма жазар алдында қазақ әдебиетінің озық туындыларын үңіле оқим. Орайла атауларды өз шығармаларында пайдаланып отырам. Туыс тілдегі терминдер баламасын тартынбай кәдемізге асырсақ, қырғыз тіліне олжа саламыз. Шыңғыс Айтматов. Армысыздар, ардақты көрермендер, арнамызда тілтану бағдарламасының кезекті саны. Қазақ тілінде сауатты әрі таза сөйлесуді үйрететін телесабағымыздың бүгінгі тақырыбы темір жол вокзалы. Көпшілігімізге темір жол қызметі жақсы таныс. Алыс сапарға жиналған жолаушылар үшін пойыз қолайлы, қолжетімді әрі сенімді көлік түрі болып табылады. Сол себептен де күнделікті темір жол вокзалына ағылған жолаушылардың саны көп. Ендеше, телесабағымыз барысында осы мекеменің жұмысымен жақынырақ танысып, мемлекеттік тілдің қолданысын бақылап көргенді жөн санадық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ертеңге Алматыға билет бар ма? Бар. Сізге неше билет керек? Маған екі ересек пен бір балаға арналған билет керек. Түсінікті. Балаңыздың жасы нешеде? Недавно ғана 5 жасқа толды. Жақсы. 5 жасқа дейінгі балалар пойызбен бесплатно қатынай алады. Сізге общий вагонға билет керек пе? Жоқ, купейный вагонға билет беріңіз. Және де бізге екі нижний, бір верхний орын болса, ыңғайлы болар еді. Әрине, сәл күте тұрыңыз. Мен сіздерге қолайлы орын қарастырып көрейін. Рахмет. Сапарға жиналмас бұрын, алдымен темір жол кассасына келіп, ертерек билет сатып алғаныңыз жөн. Жоғарыдағы біз тамашалған көріністе осы бір жағдайды көрсетілген. Жағдайды тамашалау барысында бөтен сөзді бірден аңғаралдыңыз ба? Үлгермеген болсаңыз, көріністі тағы бір қарап шығайық. Мүмкіндікті құр жібермей, жат сөздерді бізбен бірге анықтап отырыңыздар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ертеңге Алматыға билет бар ма? Бар. Сізге неше билет керек? Маған екі ересек пен бір балаға арналған билет керек. Түсінікті. Балаңыздың жасы нешеде? Недавно ғана 5 жасқа толды. Жақсы. 5 жасқа дейінгі балалар пойызбен бесплатно қатынай алады. Сізге общий вагонға билет керек пе? Жоқ, купейный вагонға билет беріңіз. Және де бізге екі нижний, бір верхний орын болса, ыңғайлы болар еді. Әрине, сәл күте тұрыңыз. Мен сіздерге қолайлы орын қарастырып көрейін. Рахмет. Бәрекелді. Темір жол вокзалында жиі кездесетін осы сөздердің ана тіліміздегі аудармасын білеміз бе? Тұрғындардан сұрап көрелік. Недавно деген сөзі қазақшасы қалай болады? Недавно? Ол білмеймін расын айтсам. Мәселен, бесплатно деген сөзі қазақшасы қалай болады? Тегін. Общий вагон. Купейный вагон деген сөзі қазақшасы қалай болады? Купейный вагон? Жеке, шығар? Купелік вагон ба или? Нижний деген сөзін қазақша болады. Мысалы, нижний место вагонда әсіресе. Төмен көрін деп айту керек шығар. Төмен қабат деп. Верхний деген. Верхний енді екінші жоғарыдағы мен айтпаймын. Жоғары қолда. Жат сөздердің дұрыс аудармаларын дәстүрлі сөз қоржын айдарынан біле аласыздар. Тілімізді жаттықтырып, жадыға мықтап сақтау үшін бізбен бірге қайталап отырыңыздар. Недавно, жақында, бесплатно, тегін. Общий вагон, жалпы вагон, купейный вагон, бөлмелі вагон, нижний, төменгі, верхний, жоғарғы. Жаңа сөздерді жаттап алып қана қоймай, оны іс жүзінде қолдануды ұмытпаңыз. Кезекті рет темір жол вокзалына жолыңыз түссе, мемлекеттік тілде сауатты сөйлеп, ана тіліміздің абыройын асқақтатыңыз. Олай болса, төл сөздерімізбен ажарлана түскен көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ертеңге Алматыға билет бар ма? Бар. Сізге неше билет керек? Маған екі ересек пен бір балаға арналған билет керек. Түсінікті. Балаңыздың жасы нешеде?
Жақында ғана 5 жасқа толды. Жақсы, 5 жасқа дейін балалар поезбен тегін қатынай алады. Сізге жалпы вагонға билет керек пе? Жоқ, бөлмелі вагонға билет беріңіз. Және де бізге 2 төменгі, 1 жоғарғы орын болса, ыңғайлы болар еді. Әрине, сәл күте тұрыңыз. Мен сіздерге қолайлы орын қарастырып көрейін. Рахмет. Сәлем, жол жүріп барасың ба? Иә, санаторияға демалуға бара жатырмын. Сен ше? Мен Астанаға билет алдым. Кассада кісі көп пе? Білмедім. Мен билетті мына терминал самообслуживаниеден сатып алдым. Өте ыңғайлы, без очереди билет алуға болады. Ал мен болсам билетке ғаламтор арқылы заказ бердім. Ол жерде тіпті комиссионный сборда төлемейсің. Дұрыс-ақ, жарайды. Жолың болсын. Кездескенше. Теміржол вокзалында кездестірген кезекті кейіпкерлерімізде сөз арасында жаттанды, жат сөздерді қолданып, ана тіліміздің көркемдігіне кесірін тигізуде. Қазақ тілінің болашағын бағдарласақ, жастарымыздың бұлай жанылысуы жарамас. Олай болса, ол қылықтың орнын толтыру үшін алдымен бөтен сөздерді бөлектеп алайық. Сәлем, жол жүріп барасың ба? Иә, санаторияға демалуға бара жатырмын. Сен ше? Мен Астанаға билет алдым. Кассада кісі көп пе? Білмедім. Мен билетті мына терминал самообслуживаниеден сатып алдым. Өте ыңғайлы, без очереди билет алуға болады. Ал мен болсам билетке ғаламтор арқылы заказ бердім. Ол жерде тіпті комиссионный сборда төлемейсің. Дұрыс-ақ, жарайды. Жолың болсын. Кездескенше. Бұл сөздер баршаға таныс болғанымен қазақшасын біле бермейміз. Әдеттегідей қала тұрғындарын әңгімеге тартып сұрақ қою барысында бұған біз кезекті рет көз жеткіздік. Санаторий деген сөз қазақша қалай болады? Санаторий ол анау адамдар демалатын жер. Соның қазақша қалай болады? Білмейміз. Білмейді екен. Сол терминал самообслуживание қазақшасы. Терминал самообслуживание. Без очереди деген сөз қазақша қалай болады? Без очереди. Мен заказ деген сөздің қазақша қалай болады? Тапсырма. А комиссионный сбор деген сөз қазақша? Комиссионный. Комиссионный сбор. Бір нәрсе төлегенде комиссионный сбор тартып алады, сол комиссионный сбор деген сөз қазақша қалай болады? Ақылық төлеу. Назарларыңызға бұл сөздердің аудармаларын ұсынамыз. Зейін қойып тыңдап, есімізге сақтап отырайық. Санаторий, шипажай. Терминал самообслуживания, өзіне өзі қызмет ету терминалы. Без очереди, кезексіз, заказ, тапсырыс. Комиссионный сбор, комиссиялық алым. Бәрекелді, ал енді ойымызды таза қазақша жеткізуге не кедергі? Басқа тілдегі сөздерді қоспай сөйлесіп көрекші. Ендеше жағдаяттың дұрыс нұсқасын тамашалайық. Сәлем, жол жүріп барасың ба? Иә, шипажайға демалуға бара жатырмын. Сен ше? Мен Астанаға билет алдым. Кассада кісі көп пе? Білмедім. Мен билетті мына өзіне өзі қызмет ету терминалынан сатып алдым. Өте ыңғайлы, кезексіз билет алуға болады. Ал мен болсам билетке ғаламтор арқылы тапсырыс бердім. Ол жерде тіпті комиссиялық алым да төлемейсің. Дұрыс-ақ, жарайды. Жолың болсын. Кездескенше. Кешіңіз, сіздерде Бішкекке поезд жүреді ме? Иә, ежедневно жүреді. Отправление поезда кешкі сағат 8-де.
Онда маған ертең кешкіге бір билет беріңіз. Айтпақшы, поезда вагон ресторан бар ма? Әрине бар. Міне билетіңіз поезд 3-ші платформадан жүреді. Рахмет. Сапар барысында пограничный контроль жүргізіледі. Сол себептен жеке бас құжаттарыңызды ұмыт кетпеңіз. Тоже без билет. Сау болыңыз. Кезекті көріністің кейіпкерлері де тіл тазалығына бас қатырып жатқан жоқ. Күнделікті тұрмыста көпшілігіміз осылайша сөйлесіп, көршімізден сіңген жат сөздерді сөйлем арасына жиі қыстырып жіберетініміз жасырын емес. Олай болса, жағдаятты тағы бір қарап шығып, әдеттегідей өзге тілдегі сөздерді анықтап алайық. Кешіңіз, сіздерге Бішкекке поезд жүреді ме? Иә, ежедневно жүреді. Отправление поезда кешкі сағат 8-де. Онда маған ертең кешкіге бір билет беріңіз. Айтпақшы, поезда вагон-ресторан бар ма? Әрине бар. Міне билетіңіз поезд 3-ші платформадан жүреді. Рахмет. Сапар барысында пограничный контроль жүргізіледі. Сол себептен жеке бас құжаттарыңызды ұмыт кетпеңіз. Тоже без билет. Сау болыңыз. Кезекті рет қала тұрғындарын мазалап көрелік. Қарағандылықтар бұл сөздердің аудармаларын еске түсіріп көрсін. Ежедневно. Күнделікті. Отправление поезда қазір сол болды. Поездың жүретін уақыты. Вагон-ресторан. Вагон-ресторан. Ресторан мейрамхана ғой енді. Вагон-вагон. Вагон мейрамхана ма? Біз пограничный контроль деп қолданамыз, сол қазір сол болды. Тексеріс дейді ғой. Шекара тексерісі дейді ғой. Жат сөздердің мемлекеттік тілдегі аудармаларын білгіңіз келсе, сөз қоржын айдарын жіберіп алмаңыз. Жаңа сөздерді жаттап алып, сөздік қорымыз молая түссе, артық етпес. Ежедневно, күн сайын. Отправление поезда, поездың жүруі. Вагон-ресторан, вагон-мейрамханасы. Платформа, тығыр. Пограничный контроль, шекаралық бақылау. Дұрысақ, ал енді кейіпкерлерімізді сауатты сөйлетіп көрелік. Ол үшін жағдаятын дұрыс нұсқасын тамашалаймыз. Кешіңіз, сіздерге Бішкекке поезд жүреді ме? Иә, күн сайын жүреді. Поездың жүру уақыты кешкі сағат 8-де. Онда маған ертең кешкіге бір билет беріңіз. Айтпақшы, поезда вагон мейрамханасы бар ма? Әрине бар. Міне билетіңіз поезд 3-ші тұғырдан жүреді. Рахмет. Сапар барысында шекаралық бақылау жүргізіледі. Сол себепті жеке бас құжаттарыңызды ұмытып кетпеңіз. Сау болыңыз. Бағдарламамыздың соңына қарай сөз қоржын айдарын тағы бір қайталап назарларыңызға ұсынамыз. Жаттап үлгермеген сөздеріңіз болса, қағазға түртіп отырыңыздар. Недавно, жақында, бесплатно, тегін. Общий вагон, жалпы вагон, купейный вагон, бөлмелі вагон, нижний, төменгі, верхний, жоғарғы. Санаторий, шипажай, терминал самообслуживания, өзіне өзі қызмет ету терминалы. Без очереди, кезексіз, заказ, тапсырыс, комиссионный сбор, комиссиялық алым. Ежедневно, күн сайын. Отправление поезда, поездың жүруі. Вагон-ресторан, вагон-мейрамханасы. Платформа, тығыр. Пограничный контроль, шекаралық бақылау. Қазақ тілі тарихы терен бай тіл. Әлемнің танымал тілтанушы ғалымдары ана тіліміздің көркемдігін таңқала, тамсана жырлағанымен көпшілігіміз бұл тілдің байлығын бағаламайтындығымыз өкінішті әрине. Қазақ тілінің тазалығын сақтай қағайын. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.